Үш аяқты құлын. Рымғали Нұрғали. Бейбіт немерелері аяқ астынан бүлінді. Мен ертең сабаққа бармаймын. Атасы мән берген жоқ, әжесі. Бір жерің ауырып тұрма, құлыным. Әлде тентек балалар ренжітті ме, мұғалім ұрысты ма? Мен оларға көрсетейін зорлық жасағанды. Кәне, қайсы тиісті, қай жүгірмектің жадырығы тиді, айтшы соны маған. Құдайдың ұлы болса да мойнын үзіп қолына берейін деп безектетте қалды. Ешкімді тиіскен жоқ, деді бейбіт нығызданып. Бәрібір мен ертең сабаққа бармаймын. Бармаймын дедім, бармаймын. Әжесі бұрынғыдан бетер күйіп пісіп бажбыж етеді. Менің қоңыр қозымның ақылы көп. Сабақты беске оқиды. Биыл тіл көзден сақтаса бастауыш мектеп бітіреді. Есепті қандай шығарады. Кітапты қалай суылдатып жібереді. Жаман балалар ғана себепсіз оқуынан қалады. Менің балапаным есті, ақылды. Көзінің астымен атасына бір қарап алған немересі тағы тулады. Алдамай ақ қойыңыз, өтірік мақтағанға көнбейм, бармайым деген соң бармайым. Әжесі күлімсіреп, бейбіт жанға бүгін бауырсақ пісіріп берем, қуырдақ қуырам. Мені алдамай ақ қойыңыз, одан да ана ет жинайтын сәспенді сыйлап алмайсыз ба? Енді әжесінің дауысы қатқыл шықты. Әкеңдей кісіде не шаруың бар сенің? Оны дегенің? Сол сәспеніңізді жек көрем, келмесін біздің үйге. Неге балам? Деп әжесі қайтадан жуасыды. Ол жаман кісі. Үш жыл келіп, үш тайымды да алып кеткен сол сәспен бізді жаяу қалдырды. Әжесі күліп жіберді. Баламысың деген, шырағым ау. Ол тайларыңды текке алып дейсің бе? Есесіне уыс-уыс ақша ұстатты демес пе? Ие, деді бейбіт жақтырмаған раймен. Ол ақшаны сіздер қаладағы аға мен тәтеге бердіңіздер. Қатарларынан кем болмаңдар, анан ал, мынан ал, біз тірі тұрғанда ешкімнен қорғылмаймыз дедіңдер ғой. Бір тайым телевизор, бір тайым мебел, бір тайым кілем палас қайналып кете барды. Бағырандан үндемей, кемпір мен немересі арасындағы әңгіме селқосқана құлақ салып, бір сөзді естісе, бір сөзді естімей отырған атасы кенет мырс етіп күліп жіберді. «Өй, балам, өзің немене ағаң мен тәтеңнен ақша қызғанайын дегенсің бе? Сен үйленгенше құдай жазса, олардың да өз қолдары өз ауыздарына жетер. Саған олар да қарайласар. Біздің жақсылығымызды ұмытпас, жақын адамдар ғой. Қарайласпай ақ қойсын», деді бейбіт күшейіп. «Мен жігіт болғанда өзімді өзім асырайын. Олар секілді екі күннің бірінде семейден салақтап қайнарға келіп, біресе ет сұрап, біресе ақша сұрап, сіздердің мазаларыңызды алмайын». Атасы мен әжесі бір-бірінің бетіне қарап түсінісі жымиып, іштей қуана күлімсіреп қалды. Бейбітті жүргегінде бауырларына салып, туған әкесі мен шешесіне ескі қазақы дәстүр бойынша аға тәте атандырып, олармен арасын суық ұстауға дағдыландырған өздер. Бүгінде қаладағы көкесі мен шешесі мұның бәсекелес дұшпаны секілді. Демалыс кезінде бара қалса, олардың басқа балаларымен тіпті өздерімен сыйыспай, жауласып, тез ауылға қайтып келеді. Шаһар өміріндегі кейбір жағдайларды ағасы мен тәтесінің қонақ шақыруын, көршілермен араласуын келекетіп, мазақтағандай сыңай танытады. Бұған атасы мен әжесі мәз болып қуанысады. Немересі күнде қыңқылдап мазасын алады, алғы айтатыны торбиенің құрсағында жүрген әлі тумаған құлынның әңгімесі. Қыз қатты. Ит құс көп, кейбір малдар іш тастап жатыр деген жылқышы Темірбектің сөзін естіп алып, тіпті берекені қашыра берген соң, бір күні таңертең ақсақал атқа қонды да, бір аптадан кейін бетін аяз шалып, өңі қоңырайып жылқышылардың қара қосынан қазғарта жеп, құрт көжешіп әңгіме дүкен құрып, разы көңілмен оралған. Жетегінде есік пен төрдей тор бие. Бұрғашылығынан басқа міні жоқ, талай жүйрік, сәйгілік тапқан төңірекке белгілі атақты мал. Жылы қораға кіргізіп алдына жем сұлысын көк шөбін төгіп, мезгілмен суарып, баптап күте бастаған. Бұл әрекет әжесіне ғана жақпаған. Атасай әбден еріккен кісінің шаруасын істейсің. Жылқышы Темірбек айтты емес пе? Торбенің айғырдан қашан шыққан. Әзір құлындамайды. Бос қауре болып несіне алып келдің? Еркен немерең не істе десе соған көне бересің бе? Ертең аспандағы жұлдызды алып кел дейді. Сонда не қылар екенсің? Жарықтығым. Атасы көп ашуланбайтын, аузы ауыр кісі, әрең сөз қайрат. Бейбітжанның малсақтығы,
жылқы құмарлығы жақсы. Әсіресе жүйрік ат дегенде ішкен асын жерге қойып, аузын ашып әңгіме тыңдауға бар. Құдай бұйыртып нәсіп жазса, бұл жолы тор бие еркек құлын жүйрік сәйгүлік табар білем. Күтімді болған артық емес, бәйбіше. Саспа, басқа шаруаларыңды да бітіріп жатырмыз ғой. Несіне тарлайсың? Тарылма, бәйбіше. Бейбіт мінезінде жаңа бір өзгеріс пайда болды. Мектептен қайтқан соң апыл-ғопыл тамағын ішіп алып, сабағын тез оқып бітіретте мал қораға жүгіреді. Бар аңсары есілдерді тор биеге ауған. Алғашқыда кебеже қарын жануарға онша жақындамай, қорқақтап сескеніп тұрса да, кейін бойы үйренген соң жалдан сипап, сауырдан қағатын болды, тіпті кекілін тарақтап та қояды. Атасының қас қабағына танып лыпыл зыр жүгіріп қол қабыс етеді. Сағдар тазалау, су әкелу, жем беру мұның бәріне бейбіт бапандай. Ниетіне қарай құдай тілеулерін беріп, осы жолы тор бие еркек құлын тауып, небересі тақымына басып жүретін сайгүл әкелсекін. Ата дед бейбіт, біздің абыралы өңірінде тағандай атақты жүйрік аттар шыққан дедіңіз? Талай айттым ғой қарашығым. Арынғазының кержайдағы, Құсайынның көк қасқасы бәйгеде шауып келе жатып, дұшпанның қастандығынан мерт болған Манайдың саралы аты туралы ұзақ өлең бар еді. Есімде бір ауызы қалыпты. Нобай былай секілді. Дариғай жатыр сұлап, сал сарала. Қазаға тура келген барма шара. Арқада желдей ескен жануарым қалды ғой бас сирағын қудалады. Бұл көп өлең. Ар жағын ұмыттым. Тағы қайсет, ие айтпақшы, салдырбай, сәттің қараттары. Бұлар ағайынды екісінің малы, үлкен қарат. Кіші қарат аузымен құс түстеген сәйгүлік ат. Немересі бір нәрсені ойына түсіре алмаған қиналысты кейіпте. Олар емес, ана бір батырдың аты туралы қызық әңгіме айтып едіңіз ғой, деді. Ии, құлыным-ау, бигелді батырдың суман көгі туралы ма? Ие, сол туралы. Атасы тамағын бір қырнап алып сөзін сабақтады. Рас өтірігін кім білсін? Шырағым, біздің өзіміз аталарымыздан естіген хикая аңыз. Есте жоқ ескі заманда біздің бабаларымыз сол түстігі Семейтау, Көкен, Сұңқар, оң түстігі Тұлпар, Мейзек, батысы Балқан, Қарқаралы, шығысы Шыңғыстау аралығындағы Дегелең, Мыржық, Абыралы, Жалаулы, Жалғызтау, Тайлан, Шөлядыр, Самай, Шаған, Ашысу, Тасбасқан, Саржалы өңірлерін жайлап, қора-қора қой, үйір-үйір жылқы, келе-келе түйе айдап, сапырып қымыз ішіп, кертіп қазы шайнап, жүрік ат мініп, қоңыраулы найза көтеріп, аршанқан киіз үй тігіп, қаздай қалқып көшіп жүріпті ғой шырағым. Бошан, Қамбар, Жалықпас, Жүгіней, Қыдыралы, Есбалақ сынды қаһарынан дұшпаны қалтыраған небір жүрегінің түгі бар арыстандай ақырған батырлар өтіпті деседі. Солар қатарлы еліне қамқор, пана, ық, жауына сес, селебе болған бигелдідей батыр өмір сүрген. Суман көктеген тұлпары жылқы баласын алдына түсіріп көрмеген. Бір жолы ауылдары дегелен құшағындағы қыстаудан төменгі бауыр елге жайлауға Тұлпар тауының етегіне көшіп кетіп, қонып жатады. Батырдың бәйбішесі аяқ астынан қыстауды ұмыт қалған бегелдінің ақберен сауыты есіне түсіп, бармағын шайнап өкініштен күйіп кетіп жылап жібереді. Сонда батыр Тұлпар тауының басына шықса, дегелең тауында жарқырап жатқан өзінің тор көзі сауытын көріп, «Бәйбіше, шайыңды қайната бер» деп, суман көкке қамшы басқан. Үйлер тігіліп ет пісіп болғанша сауытын киіп қайтып келген екен деседі. Тұлпары тұлпарақ емес пе шіркіннің? Ой, сабазың, заулатқанақ жер апшысын қуырып. Ата, сонда барған қайтқан қанша километр деді бейбіт аузын ашып. Атасы сылқ-сылқ күліп. Ол кезде километрді білмейді шырағым. Сірә 200 шақырымдай болып қалар деді. Тұлпар деген жай жылқы емес, еті қызғанда қанат пайда болатын асыл текті арғымақ қой құдыным. Бұрынғы ма, көктемгі демалыс кезінде бейбіт мал қорадан шықпай, тор биенің жанынан бір елі ажырамай қалды.
ғажайып бір оқиға күткендей түр бар. Әсіресе атасының мазасын алып, бие неше рет құлындайды, жылқы қанша жасайды, жүйрік болудың себебі не деген секілді сан алуан сұрақ жаудырып, көбінесе ат қанша жасай алады, бәйгеге қанша жылдамдықпен шабат деп атасын әбден мезетіп, кейде жалықтырып жібергенде еститін жауап. Шырағым, бұл жағын мен дәл айта алмаймын, мұғалімнен сұрасаңшы. Атасы есебінен шатастыма кім білсін, соңғы бірер күндегі торбиенің көзі қабағы жүріс тұрысы ұнамай тұрған бәйбішесіне айтып еді, ол да қауіп ойлап жүргенін сездірді. Осы қалай болып кетер екен деп алаңдаған байқаған немересі, ата, торбиені көкектің аяғы мамырдың ішінде құлындайды дегенің қайда деп салды. Солай мөлшерлебім қарашығым, шатастым білем, сірә мені құдай қателестірмесе, сенің бәйге құлының бүгін ертең жарық дүниеге келіп қалар. Мына жарықтықтың көзі соны айтып тұрған секілді, сондықтан бүгін қораны жақсылап тазалаймыз. Сағдарды ескі шөпті шығарамыз, қылғы бір тезек дегеннен түк қалдырмаймыз. Қазір торбиені сен аулаға шығарасың, мен астаудың ішіне жаңадан сұлы салайын. Әкел ана ат дорбаны. Менің бірдеңе білетінім рас болса, ертеңдер құлыныңның жалын тарарсың балам. Күні бойы атасының қасында қимылдап жүрген бейбіт кешкі астан кейін танауы пысылдап ұйықтап кетті. Кенет атасының құлағына мал қора жақтан қолайсыздау дыбыс естілді. Орнынан асығыс тұрып дереу электр шамын жағып кеп жібергенде, торбенің бауырындағы тыпырлап жатқан құлынның жонарқасы сап саралтындай боп жарқырап көрінді. Атасы күбірлеп, құдай, бейбітімнің тілегі орындалып ерке құлын туғай деп ұмтыла бергенде, әжесі табанымен от басып алғандай шошып айғалап жіберді. Ойбай, не пәлекет мынау, не мақұлық деп қалды. Атасау, шыққыр көзім не көріп тұр? Сен әлі байқаған жоқсың ба? Торбиенің тапқаны құлын емес бір масқара мақұлық қой, ойбай-ау. Атасы тіксініп аяғасынан айдақыр көргенде өне бойы суынып түсі бұзылып, басынан біреу шоқпармен салып қалғандай мең-зең болып тұрды да қалды. Қанша күндер бойы үмітпен күткен немересінің еншісіне беріп, бағып, қағып, үкілеп, түбі бәйгеге қосам деп дәметкен текті тұқым торбиенің нәсілінен жүйрік шығады деп арман еткен еркек құлының орнына қос құлақтың бармақ басындай ғана нобайы бар, қисық көз бұзау бастанған бітеу мойын мақұлық тыпырлап жатыр. Енді аңғарды, алдыңғы екі аяқ қосылып бітеу біткен, туа салып жүріп кететін төрт аяғы қалт-қалт еткен құлыншақтың орнында үш аяқты тарбиған ойқы-шойқы бірдеңе жыбыр-жыбыр етеді. Мұндай пәлені кім естіп, кім көрген сұмдығай. Атасау, шаңырағымызға келейін деп тұрған пәлекеттің белгісіме мынау? Енді қайттік, о сұмдығай, о аллай, ел жұртқа не бетімізбен қараймыз? Есіл, торбие мына мақұлықты құлын деп қалай тауып тұрсың, қайран жануарым? Сенді аздың ба? Жер азды ма, су азды ма, адам азды ма, не болды? Қайдасың, қамбар ем, неге көрмейсің мына пәлені? Қайдасың, аруақтар атыңдар зілзала кес апатты деп әжесі кісі өлгендей дауыстап жылады. Түнімен ұйқы болған жоқ. Туысқандарының қарулы-қарулы деген 4-5 жігіті шақыртылып, олар апыл-ғыпыл қимылдап, құлын орнына туған үш аяқты мақұлықтың көзін құртып, терең қазып жерге көмді. Сол түні талай жүйрік небір сәйгілік тапқан атақты торбие сойылды. Осы әрекеттердің ішінде болған ағайынды адамдар бұл оқиғаны тістен шығармаймыз деп анттасты. Өздері қылмыс жасағандай, орасан сұмдық іс еткендей қысылып, бір-бірінің бетіне қарай алмай үндеспей тарасты. Тегіштеріндегі ең жасы жылқы полигонға тым жақын жерде жатыр, соның кесапаты дегенде үлкендері, ойбай, полигонды қайтесің? Пәленшекеңнің малының ішінен осындай мақұлық шығыпты, жеген жаманатымыз тарап кетпесін, дыбысыңды шығарма деп басу айтты. Басқалары да тыныш тұрмай, сыбырлап, мұндай пәле малдан ғана шықса бір сәрі, масқара болғанда неше түрлі жарымжан мүгедек сәбилерде туып жатыр ғой. Шетінеп кетсе, кетті әйтпесе, өмір бақи өзіне де, ата-анасына да арылмас бейнет айықпас сор. Әй, соның бәрі іргедегі кесепат, 40 жыл бойы жарылып жатқан бомбаның зардабы. Біз асарымызды асап, жасарымызды жасадық. Бүгін ұрпақ, ертеңгі нәсіліңді не қиямет тосып тұр десеңізші. Табиғат ана құлын орнына үш аяқты мақұлық жаратып, әлдене зобалаң қатерден хабар белгі беріп, ишарат жасап, ескерткеніме кім білсін?
Әлде маған жасаған зорлығыңды тыймасаң, сенің өзіңнің де ертеңің осы дегеніме, бұл пәлені әйтеуір ешкімге айта көрмеңдер. Біздің әулеттің қотанынан мұндай сұмдық шыққан жоқ десіп барып, әбден шаршап таң алдында тарқасқан. Атасы мен әжесі де бір түннің ішінде тозақ отына түскендей көздері шүңірейіп, өңдері қуқылданып бір қуыс болып шөгіп қалып еді. Қылмыс жасаған күнекер секілді бүгіліп кеткен. Бейбіт таңертең тұра салысымен күндегі әдетінше мал қораға барса, тор бие жоқ. Ауланы маңайды қарап таба алмаған соң үйге жыламсырып кірген. Ата, әже, тор бие жоқ. Қайда кетті дейсің, жүрген шығар төңіректі. Аяқты мал жайда береді деді әжесі. Сол жарықтықты дегелеңнің сыртындағы қысқы тебінінен бекер әкелген екен. Бұл жылқы деген жануар өзге малдай қораға қамағанға шыдамайды. Үнемі еркіндік аңсайды. Ақ қар, көк, мұз, таза ауаны сағынып, теуіп жейтін шөпті іздеп, өз үйіріне тартып берді мекен деп қосты атасы. Бүгін ертең құлындайды, желіндеп тұр деп едіңіз ғой. Далада туса құлын өліп қалмай ма, іздемейміз бе? Мың жылдар бойы қазақ жылқысы қорада емес, далада, боранда құлындап жатты ғой. Басқа пәле жаладан сақтасын деп күрсінді атасы. Тор бие қайда кетер дейсің, түбі бір табылар. Ол табылмаса мал құрып қалды дейсің бе? Дүкенге тағы велосипед түсіпті, жүр сатып алып берейін. Құлын құлын деп өлетін болдың ғой балапаным, әлде мотоцикл алып берейін бе? Әжесі ақша берші, қай бала бүгінде құлындай мініп жүр, құлынды құрсын, деген кезде атасының егі кемсеңдеп кетті. Дегелең дерті кітабынан. Арнама жазылып пікірлеріңізді жаза отырыңыздар.